Оралдағы жалпы білім беретін нөмір 17-ші орта мектеп жанынан ұлттық бөлімдер 1998 жылы ашылған. Содан бері білім ордасы нөмір 17-ші ұлттық өркендеу орта мектеп кешені деген мәртебеге ие. Мұнда ерекше мектеп елімізде жалғыз. Білім ордасында 20-дан астам этнос өкілі білім алып жатыр. 9 бөлімнің әрқайсында балалар өздерін қызықтырған тілмен қоса қазақ тілін міндетті түрде оқиды. Мектеп кешенін өзге білім ордаларынан ерекшелейтін артықшылығы да осында. Наши уроки – это факультатив. Біздегі оқу бағдарламасы қосымша. Мектеп кешенде балалар түрлі ұлт өкілдерінің тілі, мәдениеті және салт-дәстүрімен танысады. Егер қандай да бір тілді үйренуге деген қызығушылығы болса, оқушыларға есігіміз қашанда ашық. Нөмір 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешені еліміздің кішігірім макеті іспеттес. Бір білім ордасында қазақ, армян, неміс, татар, славян, поляк, шешен, ингуш, әзірбайжан, корей, украин ұлтының өкілдері білім алып жатыр. Мектепте әр ұлттық мереке ортақ игілік пен қуанышқа себеп болып келеді. Балалар ұлтына қарамастан өздерін ортақ үйіміз Қазақстанмен байланыстырады. В основном их делали более опытные женщины. Қолымдағы матадан жасалған қуыршақ славян халқының ерекше қолөнер туындысы. Анамыз, әжелеріміз осы қуыршақты тігіп шығуға өздерінің толық бір күнін арнайтын. Олардың бірнеше түрі бар. Ойынға арналған түрін бет әлпетсіз, адамға ұқсамайтындай етіп дайындайды. Себебі жамандық шақырмайды, зұлым рух кіріп кетпейді деген наным сенім болған. Армению часто называют музеем под открытым небом. Арменияны көбі ашық аспан астындағы музей іспеттес деп айтып жатады. Себебі елде ғибадатханалар мен ескерткіштер өте көп. Әсіресе хачкар деп аталатын ескерткіш кең тараған. Әрқайсысы ерекше, бір тас екіншісіне ұқсамайды. Польша насчитывается более 60. Поляктарда 60-тан астам ұлттық киім түрі бар. Олардың бәрі өзара стилі. Безендіруіне қарай бірнеше топқа бөлінеді. Менің үстімдегі ұлттық киім түрін көбінесе жас қыздар киеді. Кең жеңді ақ жейде, гүлмен көмкерілген белдемше және алжапқыш. Бастысы әшекейлерді ұмытпауымыз керек. Көбі қызыл моншақты тағып жатады. Моншақ қаншалықты ұзын болса, адам да соншалықты бай ауқатты деп есептелетін. Ал қарапайым қыздар шыны түсті моншақтар тағатын. Немецкий яблочный штрудель. Алма қосылған орама неміс халқының ұлттық тағамы. Қонақ жайлық пен жаңа жылдың белгісі. Құрамы қарапайым ғана. Қатпарлы қамыр, алма, бадам жаңғағын мейіз бен қан, май мен жұмыртқаны қолданасыз. Дайым өнім ыстық күйінде қонақтарға ұсынылады. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Елімізде қалыптасқан ұлттар тұтастығы мен халықтар достастығының арқасында еліміз өркендеп, ілгері басып келеді. 150-ге тарта ұлт өкілі бір туасында тату тәтті тұрып жатыр. Еліміз ақпыз, қара сарымыз, ағайынбыз бәріміз деп ұрандатқан миллиондаған тұрғынның қасиетті қонысына айналғандай. Азат Анка Хариникум. Ур базене хезор чахрум, хамірашх мец інтанікум, шат азгерін сіров апрум. Шановні панство, з оказі дня єднощі народу Казахстану, жичев шістким, здоров'я, щенща, покою, згоди і єднощі. Казахстан халкінен бірлік гюні кутлі олсун, тебрікленіз кабыл едін. Халкіміз ва девлетіміз халкінма ві єні башырылар ічін гювенілір bir temer olarak kalsın. Wir wünschen euch zu diesem Fest gesund, ein Glück, Zufriedenheit und hoffen dann, dass es so bleibt. Շնորհավորում եմ ազգերի միասնության տոնի արդիվ. Ցանկանում եմ խաղաղություն, կապույտ երկինք եւ բարձր տրամադրություն. Поздравляем всех с святом едности народу Казахстану, дружба и сгода едности наших помыслов за порука, майбутних успехов нашей батьковщине. Весь Казахстан я витаю, бажаю мир та добра, земля нехай наша процветая, усім вистачи светла та тепла. Ел
еліміздің татулығы мен тұтастығы сын сағатта сынға түскендей, бірнеше аймақты топан су басып, қаншамай су астында қалды. Осындай қиын сәтте тұрғындар ұлтқа, дін мен түрге бөлінбей, бір-біріне көмек қолын созды. Әсіресе табиғи апат кезінде әр тұрғынның өмірі үшін күрескен полиция қызметкерлері мен құтқарушылардың, әскерилердің еңбегі ерен. Работаю я в Казажарском. 2020 жылдан бері қызметтемін. Ұлтым татар, анам қазақ, екі балам бар, әйелім де қазақ. Отбасымызда екі ұлттың да салт-дәстүрлері сақталады. Бұл әсіресе ас үйде жақсы байқалады. Ет асып қонақ күтеміз, бірақ татарлардың да тәттісін жиі дайындап тұрамыз. Су тасқыны кезеңінде тәжіктердің этномәдени орталығы белсенділік танытып, су тасқынымен күресіп жатқандарға қолдау көрсетті. Заречный кентіндегі әскерилерге ыстық палау, бауырсақ пен шай үлестірді. Жалпы өңірде тәжік ұлтының 700-ден астам өкілі бар. Әрқайсысы осындай қиын сәтте қолдан келгенше жәрдем берді. Заречный кентінде 230 әскериге палау, шай, бауырсақ үлестірді. Бөгеттерді нығайтуға жәрдемдесті. Жалпы тасқынның алдын алу жұмыстарына 12 мыңнан астам ерікті жұмылдырылды. 1500 тоннаға жуық азық-түлік пен қажетті заттарды жөнелтті. Жалпы қазақ жерін мекен еткен түрлі ұлт өкілдері халық басына түскен табиғи апат кезінде тартынып қалмады.